Сәлем. Бүгінгі видеода мен қазір осыған бір клавишті ажыратқышты қоямын. Көріп отырсаңыздар, екі кабель келіп тұр. Питание және светильникқа баратын нөлдерді бірінші жинап жатырмын. Жалғыз плоский губцамен тазартып жатырмын қазір. Нөл жинадым. Не под напряжением, напряжение бар деген сөз, яғни свет қосылып тұр. Вот, земля қазір тоққа түсіп қаламын. Опа деп қазір клеммик салдым земляны. Тоқ түсіп қалды, міне қараңыздар. Тоққа техника безопасность сақтамаған соң осылай болады негізі. Ауырады, бір-екі рет боқтап алдым да қайтадан жұмысымды жалғастырдым. Сосын ары қарай мен земляны жинап жатырмын. Бәрібір мен негізі фазаны изолентамен немесе кембрикпен ажыратып қою керек еді. Мен олай істеген жоқпын. На свой страх и риск дейді ғой. Артына клеммиктер жинап қойдым. Фазный проводтарды енді қысқартамын деп шештім, себебі ұзын болды. Қазір оларды кесіп тастаймын. Қысқартып тастаймын. Енді плоский губцамен тазартып жатырмын. Негізі пышақпен де болады еді. Пышақ бар еді, но осымен удобно болды. Сол моментте тест істеу үшін под напряжением барлығын істеп жатырмын. Мен выключательдің астыңғы үстіңгі контактыларын салып жатырмын. Қазір орнатамын. Барлығы сыйды аккуратно. Бірақ тек қана жоғарыдағы үлкен тесіктер қалды. Оны гипспен жағу керек. Қазір мен бұрап тастаймын. Шуруповертқа кетіп қалған сияқтымын ғой. Іздеп жүрмін ғой шуруповертті, что-то жоқ. Шуруповерт міне. Гипспен аккуратно істеп жатқан сияқтымын, бірақ аккуратно емес екенмін. Енді үлкен тесіктер бар, жақтым осылай. Корпусын жинап жаттым. Жинадым да, осы результат осындай.